Саламатсыздарбы әріптестер. Кеше мен осы бір видеоны жасаған едім, анимациялық. Осы анимациялық видеоға мен кеше дыбыстық дауысты қосқан болатынмын. Қазір мен кішкене жұмыс барысын көрсетіп жіберейін. Уақытты қалай тиімді пайдалану керек? Уақыт біздің өміріміздегі ең маңызды баға жетпес құндылықтарымыздың бірі. Бұл бағалы ресурсты кері қайтарып алуға немесе қалпына келтіруге болмайды. Уақытты тиімді Мінекей, осы анимациялық видеолардың барлығын мен Render Forest бағдарламасында жасап алдым. Одан кейін монтаждау барысында осы аудио дыбыстарды мен мына программа арқылы жасап алған едім. Қазір көрсетейін. Google-ға жазасыздар озвучка на казахском деп. Сол кезде сіздерге осындай бір сайт шығады. Осы сайтта керемет дүниелерді, аудиолар жасап алсаңыздар болады. Мысалға мына жерге сіз өзіңіздің мәтініңізді жазасыз. Мысалға мынау менің атым Қожа деп тұр ғой. Мысалға Қожа деген сөз өзгертіп, менің атым Мадина деп жазайыншы. Осылай бір кез келген мәтін, текстіңізді қоясыз ғой. Қойғаннан кейін мынау нені басасыз. Получить аудио деп тұр ғой. Осыны басасыз. Мына жердегі галочка қоясыз, мына 4 орнына. Сосын продолжить деп басамыз. Менің атым Мадина болады. Ал сіздің атыңыз қалай? Мінекей, мына жерде байқасаңыз, 4-5 адамның дауысын қоюыңызға болады настройкадан. Менде қазір Исеке деген кісінің дауысы тұр. Тура осы текстті мына Әселдің даусында да жасауға болады. Раяның даусына да келтіруге болады. Мінекей, Раяны бастым, получить аудио деп жасаймын. Галочканы қоямын, продолжать деп басамын. менің атым Мадина болады. Ал сіздің атыңыз қалай? Мінекей, қазір Раяның даусында сөйлеп тұр. Егер де сізге бұл аудио ұнайтын болса, онда мына 3 нүктені басып, скачать деп жүктеп аласыз. Енді тағы бір программа бар. Звукограмм деген. Бұл жерде жазасыз озвучка на казахском языке деп. Осындай программа шығады, звукограмм. Бұл жерде қарап отырсаңыз, мына жерде бірнеше тілдерге озвучка жасауға болады. Сосын мына жерде қарасаңыздар, Дәулет Айгүл Әсел деген қыздар дауыс дикторлардың дауысы бар. Одан кейін высота дейді. Егер де жаңағы дауыс ырғақтар ұнамаса, төмен жоғары қойып өзіңіз настройка жасауыңызға да болады. Скорости, мысалға жаңа қыздың оқып жатқаны тым жылдам болса, оны да бәсеңдетіп, бәсең болса жаңа тездетіп деген сияқты настройкасын қойып аласыз. Енді бұл жерде мәтін жазатын бөлігі осы жерде. Осы жерге өзіңіздің сабағыңыздың, түсіндірме бір жұмыстарыңыздың текст мәтінін осы жерге қоясыздар да, озвучить текст деп басасыз. Мен мына жерге жаңа жаздым, білгенмен бөлісем тобының жүргізушісі Мадина Қонықбековна деп жазып қойдым. Бұл жерге сіз өзіңіздің қалаған жұмысыңыздың мәтінін жазуыңызға болады. Мен қысқадан нұсқа болсын деп, осылай түсінікті болсын деп, ондай оңай вариантын көрсетіп жатырмын. Міне озвучить текст деп басамыз. Қазір менде бұл Дәулеттің даусында тұр. Озвучить текст бастық. Білгеніммен бөлісемін тобының жүргізушісі Мадина Қонықбековна. Мінекей, осылай жұмысты жасайсыз. Одан кейін мына дауыс сізге ұнайтын болса, онда скачать деп басып аласыз. Міне, скачать деп басасыз, ол сізге компьютеріңізге жүктеледі. Әрі қарай өз жұмыстарыңызда монтаждауда қолдана берсеңіз болады. Сіздерге ақпарат пайдалы болды деп ойлаймын. Рахмет, сіздер де жұмыстарыңызда пайдаланып көріңіздер.